Мен Қанат Рахым, Ақтөбе қаласы 11-ші микрорайонда тұрамын. Биыл 1-ші класты үздік нәтижемен бітірдім. Ал бұл менің әжем. Ол жақсы адам. Биыл 78 жаста. 2016 жылы Қазақстанға келгеннен бастап бізбен бірге тұрады. Қытайда туылған. Ол жерін сағынады. Іштей тынып жүр. Әжем Қытайдағы туыстарын, көршілерін сағынады. 2017 жылы әпекесін көруге барғанда қытайлар паспортын алып, әрен қайтарып берген. Қайта баруға қорқады. Бұл біздің 8-ші этаждағы аядай үйіміздің терезесінен қарап ойға кетіп жүр. Іште күйзелетін шығар. Көп күрсінет. Әпекесі 2019 жылы қайтыс болғанда қатты барғысы келген. Бірақ Қытай үкіметі ұстап алып түрмеге қамайды деп қорқты. Содан бастап Қытай компартиясын жек көре бастады. Әжемнің айтуынша, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Сталин қазақтың жерін Қытайға бөліп берген. Мао Цзэдунның кезінен бастап мәдениет зор төңкерісі болып, әжемнің жас кезінде тыңайтқыш төгу, арық тазалау, егін ору, жер жырту, тас көтеру сияқты істемеген еңбектері қалмаған. Содан қазір аяқ саусақтары мен қолдары құрысып қалған. Кейін өзінің қан мен тері еңбегі сіңген жерін Бифангунсы компаниясы жалға алып, 12 жыл бойы еш нәрсе бермеген. Ол әлі Қытай азаматы бола тұрғанына қарамастан, пенсиясы мен карточкасы тоқтаған. Ол енді ешкім де емес пе? Тіпті Қытайға барып, тумаларын да бауырларын көру құқығы да жоқ па? Барудан қорқады. Әжем ешқандай жамандық істемеген. Бір ауыз өтірік айтпаған, өмірі біреудің затын алмаған адам, ол қылмыскер емес қой. Мен тек әжемнің арманын орындағым келеді. Болмағанда соңғы өмірінде ата мен әпекесінің басына барып құран оқып келсе ғой. Мен саяси ойын, қақтығыс, жерталас, ұлттық кемсіту, Алланың берген жерін бөліске салу дегендерді білмеймін. Мен тек әжем тіпті бүкіл адамзат тепе-тең еркін өмір сүрсе деп ойлаймын. Әжем сияқты не компьютер, не тіл білмейтін, орта, жоғары білімі жоқ адамның дүниеге еш қызықпасы да Алланың алдында таза пәк екенінді ғана. Мен оны осы өмірінің ақырында көңілді болуын тілеймін. Інім ержігіт, 1 жаста 8 ай. Егер бұл бұрынғы кез болғанда ғой, садақ қылышымызды алып, екеуміз әжемнің жерін қайтарып келетін бе едік. Ондай қайда, енді маған тек жақсы оқу керек. Демократиялық еркін елдерде білім алып, ағылшын тілін үйреніп, осы диктаторлық елдердегі әжем сияқты жәбір көрген халықтың мүддесін қорғағым келеді.